Шоманай районы Ақжаба ауыл қоралар жиыны тұрғылары алыстан су тасып, жерасты баспа кралардан су шығаруда біраз болса да қиыншылықларға дұстасқан болса, бұл машқалалар енді артта қалды. Районның инвестициялық бағдарламасы менен Ақжап ауыл құралар жиыны һәм Айбүйір мәкәм құралар жиыны аймағындағы бірқатар илатлы пунктлерге таза ішімлік су тармағы тартылып, 14 километрге жақын су тармақларында реконструкция жұмыслары істелді. Ауылымызға таза ішімлік суы тартылып, әрбір үйге шаңыраққа тартылып жеткізілді. Біз бұрын су ішімлік суды ауыл дөңгелегіндегі екі баспа краннан алып, Оңысып отырып еді халық. Биыл енді суды әкелгеніне еткен қызметлеріне міннеттар халқымыз. Міне сол кішілық дәстүрдің есебінен электр линияларынан тартып, кабель линияға өзгерту болайын деп тұр. Ақжаба ауыл құралар жиынының Дәулетбай елатлы пункті тұрғылары үшін өткен жылы аймақтан ұлыма білім беру мектебі салынып берілген еді. 216 орылық, 4-ші салы бұл мектептің құрылысы 2020 жылға мөлшеленген спорт зал ымараты жұмыслары да әзір жұмақлану басқышында екен. Осы 2020 жылдың март айында бағасы 855 миллион сомға мөлшерленген 9-18 көлемінде спорт зал ымаратын Нөкс технология строй базис жауапкершілігі шектелген жәмиет фирмасы тарапынан құрылыс жұмыстарын басталған болып, бүгінгі күнде тапсыру алдында тұрды. Бұның үшін құрылысшыларға рахметтер айтамыз. Социалық ахметке ие болған және бір объект. Диханабад ауыл құралар жиынындағы 18-ші салы ұлыма білім беру мектебінде 1 миллиард сомлық капитал болған жұмыслары басланбақта. Шоманай районында 2020 жыл инвестиция дәстүрі бойынша бір мектеп капитал ремонтқа, бір мектепте жаңадан спорт зал құрылысы, һәм бір балалар бақшасы кіртілген. Ішімлік су бойынша екі үлкен объект болды инвестиция дәстүрі бойынша, арал бойын ырыважландыру дәстүрі бойынша. Бұл жерде Сарманбай көл ауыл пұқарлар жиынында һәм Ақжап ауыл пұқарлар жиынында құрылыс жұмыстары жұмақланды, халықты ішімлік сумен тәмінлендір. Ішкі жолдар дәстүрі бойынша әзір жұмыстар алып барылып, өзіміздің 2 километр жолды жұмақладық кризиске қарсы. Дәстүрім болып атыр, бұған біздерде ішімлік су дәстүрі кірді. Бұнда Ақжап ауыл пұқарлар жиынында 4-ші су бөлістіру бөлімі, һәм 4 километр су. Әзір бұдан жұмыслары басланды. Бұдан кейін Қарабайлы мәкәм пұқарлар жиыны аймағында 17-ші мектептің капитал ремонт жұмыслары басланды. Ішкі жолдардың кризиске қарсы бойынша 3 жерден 2,5 километр жол кіріп, бұл жұмыслар дауым етпекте. Әлбетте, биылғы жылға белгіленген бұл құрылысларда жұмыслар тоқтамастан дауам еттіріліп жатыр. Барлығын өз уақытында жұмақлаудың әнжамына кіріскен құрылысшылар істің өнімдарлығына һәм сапасына да теңдей етібар берер екен, бұл жаратушылық ісілерге қолында өнері. Құрылысқа ебі бар жергілікті жастар да қамтылған. Демек, осы болса керек, елімнің абаттылығына өз үлесімді қосаман деуші жастардың қайраты.